Бүгін «Жалынды жастар» қоғамдық бірлестігінің еріктілері және де «Аксесс» оқу орталығының оқушыларымен бірге акция ұйымдастырылып отыр. Біз бұл акция бойынша біз жаңа оқу жылының басталуына орай кішкентай өзіміздің іні сіңілдерімізге және өзімізбен жаста достарымызға мектеп сыйлықтарын сыйлаудамыз. «Жалынды жастар» қоғамдық бірлестігінің ең үлкен жетістігінің бірі — Қазығұрт ауданындағы жастар арасында үш тілде Табыстаймыз. Бұл өте керемет болуда, бізге үлкен мотивация болуда. Бұл бергенде қандай қуаныш болатынын біз әлі білмейміз, бірақ соны көруге асығып тұрмыз. Нешеге сонда, Гүлдәулет? Алтыға ма? Оқулар қалай, сабақта? Жақсы ма? Жақсы оқыңыз. Жақсы оқуға уәде береді. Уәде бересіз ба жақсы оқуға? Сізді кітап көп тар оқиды деп, соны алып тұр екен сізге. Ой, енді жазып аласыз, иә? А, астына түсіп. Адал қызмет істейді деп сендіреміз. Бұларға өзіміз де көмек береміз, қолдап қол ұстаймыз. Міне, Сардаржан, міне, игілікті ісіңе ісіңнің барарын берсін, жақсы табыстар тілейміз. Жақсы оқысын балалар. Ең керегі бізге жақсы оқыған. Сол үшін біз әр жақсы оқыған кездегі шақырамыз балдарды. Әрине, Одан да сіздердің күшті сыйлықтарымыз бар. Рахмет.